Қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, Ақерке Тока каналы. Бүгін менде үйіме рум тур болатын болады. Мен жаңа үйге көшіп кеттім, өйткені менің ана үйім прям жаман болып бұзылып кеткен сияқты көрінді. Сондықтан да мен жаңа, жинақы, кішкентай бөлмелі үй алдым және сол үйге бүгін рум тур. Бар болғаны осындай. Мына жерде екі осындай квартира бар. И мен соның біріншісін алдым. Осында мына жақта тұрғанын, мына жақта есіктер бар, типа мында шығасың и шығасың, келесің деген сияқты. Мынау бір бәле, короче, звонок па, бір бәле. Былай басқаннан кезде дыбыс келеді. Осындай, типа ашыңдар деген. Осындай дыбыс келеді. Ал бұл менің үйім. Бұл бізде осындай қоңыр түсті есік. Ашамыз. Кірейік. Кіргенде осындай холодильник и осындай мында газы бар, күшті, мында су ағатын бар, күшті. И мороженое, тамақтар әртүрлі. Мында менің ыдысым бар, осындай кружка и мынандай розовый цветте алдым. Мында ақ, вот осындай. Мынау туалет, туалет деген осындай ванна. Кішкентай ғана, шағын осындай айнасы бар. Мында светі бар. Түнде келсең, солай светін жағып қоясың. Күшті. Өзіме ұнады. Жауып қоясың есігін. И мына осындай диван, мында отырып тамақ ішесің. Кровать күшті. И мынау менің өзімнің спорт жасайтыным. Мен енді спорт жасаймын, өзім спорт жасаған жақсы көремін дегендей, мынандайды да қосып қойдым. Атын ұмытып қалдым, бірақ осындайды да қосып қойдым. Мынау бір мынандай бір бәле жасайтын, атын тоже ұмытып қалдым оны да. Мында мынаның дискісін салып, көріп отырып жасайсың дегендей, күшті. Мында осылай істейсің. Ал мынау менде бояну бөлмесі. Бұл бояну бөлмесі өте керемет, маған прям ұнады. Мында менің, әрине, Джоннинің заттары, анау мынауы дегендей. Мынау менде осындай подарктен шыққан, 185-інің подаркінен шыққан осындай әдемі қоян, осындай әдемі. И мынау менде кәдімгі тоже косметика, өзіме ұнайды бұл да тоже. Мында помадочкалар, тинт, мынау тоже наборымен кисточка, спонж, тенты, мынандай бір бәле крем ба. И мынау осындай духи, мынау тоже тент, мынау наборымен анау мынау. И мында әртүрлі осындай нелер бар. Мынау менің типа ванна киім деген сияқты, күшті халат деген сияқты. Мында осындай маска, вот мынау кілем, мынау осындай өсімдік. Мынау менің бөлмем. Бөлмем тоже маған ұнайды. Мында киімдер, көйлек, мынандай майка, мынандай типа не, мына осындай киім, мынау мектеп форманый киім, мынау сыртқы киім, мынау тоже форма киім, мынау да сыртқы киім, осындай тоже заттар. Мында түрлі түрлі үлкен үлкен заттар, типа чемодан деген сияқты. Мында кітаптар, түрлі блокноттар, мында котелок и видео түсіретін экрандар. И мынау менде осындай дорама көретін тоже не, не, ноутбук. Мен ноутбугымды ауыстырып алдым, потому что алдыңғы ноутбук ұнамай қалды. И мынандай телефон, маған өзімнің телефоным осындай ұнайды. Осындай не, ручкасымен планшет. И мынау менің Джонниімнің тамақ ішетіні. Мынау осындай столка кішкене, мен мында отырып сабағымды оқимын. Мынау менің қонжығым, тоже мында ойыншық бар. Мына осындай балкон өте керемет, мында үйлер бар, күн жарқырап тұр прям. Ыстық десем де болады, жаз келген сияқты көрініп тұр. Мында менің Джонни, кешірім сұраймын, мында менің Джонни, вот, ұйықтап жатыр. И осылай үйім сіздерге ұнады деген ойдамын. Енді осы үйде түрлі челлендждер, түрлі видеолар болатын болады және жаңа версиялар болса, рум-тур да болады версияларға. Солай. Ал, достар, видеоны тіркеліп, лайк басуды, коммент жазуды ұмытып кетпеңіздер. Ал ендеше, сау болыңыздар, всем пока!